халқы Димаш Димеке деп ерекше құрметпен бағылайтын Дінмұхамед Қонаев дүниеге осыдан 102 жыл бұрын келген еді. Қала тұрғындары әйгілі жерлестерін еске алу кешін «Алматым менің жер үйім» деп атапты. Жыл сайынғы дәстүрге айналған кешке қатысқандар арасында көз көргендердің қатары сиреп бара жатқанын байқадық. 11 балалы отбасынан қалғаны Димекеңнің екі қарындасы ғана. Ағамыз біздің асылада болған жарқырап, біздің шешемізде батырлар болған, соның батыры, батырдың арасында сол біздің ағамыз болды ғой, түрі де, өзі де, адамшылығы да. Айтады ғой, бір адамға жамансылық істемеңдер, қолдарың келсін жақсылық істеңдер. Бұл кісі біздің осы қазақтың біртуар азаматы. 100 жылда, 1000 жылда туатындай осындай бір керемет халқы үшін қызмет еткен, халқы үшін барлық жағдайға барған осы бір керемет біртуар азамат. Қонаев елеусіз қалар ер емес, ол туралы қанша жыр жазылды, қанша естелік еселенді. Десе де алып тұлғаның ғибратты өмірін зерттеуші ғалымдар, қазіргі қоғамда оны насихаттау жағы кенде қалып жатыр дейді. Кісілік қасиеттері мен адалдығын өскелең ұрпақтың бойына терең сіңдіруде атқарылары сәлі толағай. Соның бірі бастауыш сыныптарға Қонаев тану пәнін енгізу. Бір топ қазақ зиялылары бұл бұйымтайын білім министрлігіне де жеткізіп үлгерген. Қонаев университетінде Қонаев тану бар, бірақ оны бұрын Серік Әбдірайым жүргізген Қонаев тануды. Енді құда қаласа, осы жылда, жаңа жылдан кейін мен жүргізем сол Қонаев танудан, яғни өзім дәріс оқимын. Ал енді арнайы Қонаев тану пәні мектептерде, жоғарғы оқу орындарында жүргізілмесе де, мен өзім тегін мектептерге оқу орындарына дәріс оқимын. Артында өлмейтұғын із қалдырған қыран тұлғаның күнделікті тұрмыс тіршілігі мен болмысын таныстыру мақсатында оның пәтер мұражайы қызметкерлерінің де үлесі зор. Мәселен, биылғы жылы Димекеңнің пәтеріндегі оның өмірлік жұбайы Зухра Шәріпқызымен бірге талай қызықты кештерді өткізген ас үйі таныстырылды. Қызметте жүріп байлық жинамаған Димаш атаның тұңғыш әрі соңғы автокөлігі де келушілер назарына ұсынылды. Зухра Шариповнаның өмір сүрген уақыты және ол кісінің тұрмыстық өміріне байланысты тұрмыстық өмірін көрсетпекпіз. Яғни ол бұрынғы өзінің ас үйі. Яғни ас үйінде біз көрсетеміз, яғни сол кезде ол кісі қандай тамақтарға жаңағыдай өзінің сүйген дәмді тамақтары болды. Ол кісі сонда бір жаққа шыққан кезде жеке көлігі де болмаған. Соны көріп мына осы біздің қаланың жас бизнес өкілдері бірігіп, солар осы Пантеяк автокөлігін алып берген. Таулар алыстаған сайын асқақтай түседі. Әуезов атындағы академиялық драма театры, қазақ циркі, жастардың неке сарайы ұлттық кітапхана, Арасан моншасы, жабық көк базар кешені, тағы басқа сәулеті мен келбеті үйлескен ғимараттар Димекеңнің бастамашылық арқасында дүниеге келген. Айжан Шымшыдин, Талап Сағымбаев, Алматы телеарнасы.